Кеш шарық, хабарымыздар қарай жалғастырамыз. Қазір көретіндеріңіз. Отандық өндірушілер Ресейден келетін қантқа шектеу қоюды сұрайды. Кәсіпкерлердің мұндай талабына не себеп? Мы не можем быть готовыми к свекловичному сезону. Бұл өзгерістерден соң еліміздегі қант бағасы аспандап кетпей ме? Астанада мектеп ауласында доп ойнап жүрген баланы футбол қақпасы басып қалған. Бала федерацияның бірінен шықпайсыз болған. 10 жастағы жеткіншектің өліміне енді кім жауап береді? Ал депутаттардың ұсынысы қандай? Талдықорғанда біреуінің құны 8 миллион теңге тұратын 21 смарт аялдаманың көбі қирап жатыр. Қатты иіс шығады, таза емес ауасы. Оларды күтіп ұстау үшін бюджеттен қанша қаражат бөлінді? Миллиондар тағы ауаға кетпей ме? Көкшетаулық тұрғындар ауылдың ішкі жолдарымен жүретін жүк көліктерінің қозғалысына қалай шектеу қоймақ? Мы бы не приходили к такому мнению, что надо ставить арки. Күнде өтетін 100 техника қанша шақырым жолды жарамсыз еткен. Шаң тозаңнан көз ашпаған тұрғындардың мұңын неге шенеуніктер естімейді? Отандық қант өндірушілер тез арада көлеңкелі импортқа тыйым салынуын талап етеді. Болмаса, елге кіргізіліп жатқан құмшекер қатаң бақылауға алынуы тиіс дейді. Айтуларынша, дәл қазір қажетті шектеу қойылмаса, кәсіпорындар қыруар шығынға ұшырайды. Әрі әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясынан қарызға алған қаржыны қайтара алмауы мүмкін. Өйткені нарықты Ресейдің арзан қанты басып алған. Ал осылай жалғаса берсе, кәсіпорындар жабылып, қант саласы түбегейлі құрдымға кету ықтимал екен. Қант қауымдастығының өкілдері Қазақстан аумағына кіргізілген әр көлік қатаң бақылауға алынуы керек деп санайды. Пікірлерінше, көлеңкелі қант импортының артуына дәл осы дәл себеп болып отыр. Яғни қазір Ресейден Қырғызстанға жөнелтілген транзит көліктер жүздеген тонна қантты Қазақстанда тастап кетеді. Ал алыпсатарлар арзан құмшекерді 300 теңгеге алады, кейін саудагерлер үстіне 50 теңге қосып сатады дейді олар. Сондықтан қазір мыңдаған тонна қазақстандық қант қоймада тұр екен. Біз қант қызылшасын өндейтін маусымға дайын емеспіз. Өйткені өткен жылы үкімет қант қамысын алуға қажетті қаржыны кеш берді. Сол үшін біз шикізатты қымбат бағаға алдық. Салдарынан енді өндірген шекеріміз қоймада тұр. Сондықтан біз көлеңкелі импортқа тыйым салуды, не бақылауды күшейтуді талап етеміз. Бұдан бөлек қауымдастық өкілдері қанттың ең төменгі көтерме бағасы белгіленуі қажет деп отыр. Сол кезде бәрі белгілі бір соммадан төмен бағаға саталмайды, әрі биржалық саудаға өтуді қалайды. Айтуларынша, кәсіпорындарда қазірдің өзінде шығын бар, өйткені өзіндік құны 460 теңге тұратын шекерді 390 теңгеден төмен бағаға сатуға мәжбүр. Біз қазір Алматы қаласындағы ең ірі базарлардың бірінде жүрміз. Мұнда қант 420-430 теңге көлемінде саудаланып жатыр. Сатушылардың айтуынша, тәтті құм Тараз қаласындағы қант өндіру зауытынан жеткізіледі. Құны 375 теңге. Мұнда ресейлік қантта сатылады екен, бірақ оның құны 480 теңгеге бірақ шығады. Саламатсыз ба, әпке, қанттарыңыз қаншадан болып жатыр? Ауыл шаруашылығы министрлігінің өкілдері қант өндірушілерге де шаруаларға да көмек көрсетіліп жатыр деді. Субсидия көлемі де артқан, зауыттарға түрлі жеңілдіктер қарастырылған. Ал сауда комитетінің өкілдері қант импортына ешқандай шектеу жоқ деп отыр. Салаға жан жақты қолдау көрсету мақсатында төменгі көтерме бағаны енгізу жұмыстары қарастырылып жатыр. Отандық зауыттардың ұсыныстары бойынша қанттың ең төменгі көтерме бағасы 460 теңге құрайды. Қазіргі уақытта өтінімдер қарастырылды. Комитет өкілдері ел аумағына 1 сәуір 30 маусым аралығында теміржол арқылы 59 мың тонна, автокөлікпен 6 мың тонна қант жеткізілген деді. Бірақ отандық өндірушілер бұл ақпаратқа күмәнмен қарайды. Пікірлерінше, бұл құжат бойынша кіргізілген шекер, ал көлеңкелі импорт көлемі әлдеқайда көп болуы ықтимал. Нұрболат Жаңабекұлы, Сергей Шуйский, Информбюро, Алматы. Астанада мектеп ауласында футбол ойнап жүрген бала көз жұмды. 10 жастағы Ерлан Ибрахимді футбол қақпасы басып қалған. Ал мектеп директоры футбол алаңына келген балаларды ешкім бақылап қадағаламағанын айтады. Сондықтан бұл қайғылы оқиғаға кінәлі адам жоқ дейді. Ал оқу ағарту министрлігі осы жан түршігерлік жағдайдан соң еліміздегі барлық ойын алаңдарына тексеріс жүргізбек.
қайғылы жағдай Астанадағы нөмірі 10-ші мектеп гимназиясының аумағында болған оқу орнының қасында орналасқан алаңда футбол ойнап жүрген балалардың бірінің үстіне темір қақпа құлап, 10 жастағы жеткіншек оқиға орнында көз жұмған. Мектеп директорының айтуынша 4-ші сынып оқитын бала қақпадағы торды тартып қалған. Сол кезде бекітілмеген футбол қақпасы жылжып кетіп, баланы басып қалған. Мектеп әкімшілігі футбол алаңы таңертеңнен кешкі 9-ға дейін ашық екенін айтады. Сондықтан сол маңда тұратын балалар футбол алаңына өздері келіп ойнап келетінін дейді. Яғни олардың қауіпсіздігін ешкім бақыламаған. Бала федерациядан бірнеше қайтыс болған. Сол қасындағы балалар, осында біздің мектептің күзетшісі, алғашқы медициналық көмек көрсеткен, бірақ та өкінішке орай баламыз қайтыс болған. Қайғылы жағдайдан кейін оқу ағарту министрлігі елдегі барлық спорт алаңдарын тексермек. Министрдің айтуынша жаңа оқу жылының алдында мектептердің ішін ғана емес, олардың аумағында орналасқан барлық қондырғылардың балалардың өміріне қауіпсіз болуын қадағаламақ. Нақты орнықтырылған туралы тексеру қажет етеді. Сондықтан міндетті түрде бұл бір ғана жағдайға байланысты емес, бүкіл Қазақстандағы мектептердің бәрін қайтадан қарауға байланысты тапсырма беріліп отыр. Оны да қарап шығамыз. Бұл соңғы үш айда қайталанып отырған үшінші қайғылы жағдай. Мамырда Теміртауда 13 жастағы жасөспірімнің басына футбол қақпасы құлап жарақат алған. Ал Ақтауда 16 жастағы бозбала комаға түскен. Мәжіліс депутаты Самат Нұртаза осы жағдайдың бәрінде футбол қақпаларын бекітпеген мердігер компанияның өздерін кінәлайды. Себебі кез келген спорттық ойындарға қажетті құрылғылар жылжымайтындай етіп орнатылуы керек дейді. Біз мектептің әкімшілігін, мектептің директорын мысалы жазалаймыз, жұмыстан шығарамыз тағы басқа. Ал бірақ та ол мектептің директоры футбольный полені қоршап ешкімді жібермесе, біз оған мектепке жібермейді дейміз. Сондықтан да бізде бір ортақ ереже керек деп есептеймін. Ұстаздары 10 жастағы Ерлан Ибрахимді өте тәрбиелі, сабағын 4 пен 5-ке оқыған бала болды. Спортты серік еткен ол футбол ойнағанды ұнататын еді дейді. Қапияда көз жұмған жеткіншектің денесі бүгін жер қойнына тапсырылды. Ал полиция қылмыстық кодекстің 306-шы бабы, яғни қауіпсіздік талаптарына сай келмейтін тауарларды шығару немесе орнату бойынша іс қозғады. Руслан Жасұланұлы, Руна Байболатова, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана. Павлодар қаласында апатты үйлері 4 жыл бұрын сүрілген тұрғындар жаңа баспаналарына қол жеткізе алмай жүр. Шенеуніктер ескінің орнына зәулім ғимараттар тұрғызып, сол жерден жаңа пәтерге беруге уәде берген. Әкімдік өкілдері халықты алдамапты. Шынымен салынады деген аумақта көп пәтерлі тұрғын үйлер бой көтерген. Бірақ үйлері сүрілген халыққа сол күйі жаңа баспана берілмепті. Ашынған тұрғындар биліктегілердің әнеміне дегеніне енді шыдай алмаймыз, өйткені қалта жоқарып күнкөріс қиындап кетті дейді. Павлодар тұрғыны Елена Дудиева 6 баланы асырап отырған күміс алқаланы. Осыдан 4 жыл бұрын апатты жағдайдағы ескі үй сүрілген. Жергілікті билік көп балалы анаға 1 жылдан кейін жаңа баспана береміз деп уақытша жалдамалы пәтерге көшірген. Содан міне 4 жылдан аса уақыт өтті дейді тұрғын. Әкімдіктің айына пәтерге деп беретін 50 мың теңгесіне баспана бар ма деп ашулы. 4 жыл бойы ай сайын пәтерге төлеп келем, үстінен 20-30 мың қосамын, коммуналдық төлемдер тағы бар. Осылай өмір сүруден әбден шаршадық. Бала шағаны асырап бау қиындап кетті. Бізге 1 жылдан кейін пәтер береміз деген уәде орындалмады. Былтыр әкімдікке барғанда биыл мамырда береміз деген міне тамыз болды, жоқ. Павлодардағы бұрынғы алюминстрой шағын ауданында 1950 жыл салынған, 150-де 2 қабатты ағаш үй болған. 2016 жылдан бастап ол үйлер кезең-кезеңмен сүріліп, орнына сарарқа жаңа мөлдек ауданы бой түзеді. Дәл осы үйлерден пәтер алуы тиіс болған тұрғындар жаңа баспаналарды сыртынан көріп, армандап қана кететін болдық дейді. Затяжка, выдача. Біздің пәтерлерімізді беру мерзімі сағызша созылып кетті. Келесі ай тағы бір ай деп әбен шаршатты. Осының ар жағында жемқорлық тұр. Кейбір адамдар бір жылға жетпей алып қойды. Біз әлі жүрміз. Ал әкімдіктегілер мердігердің жауапсыздығынан құрылыс жұмыстары тоқтап қалғанын айтады. Салдарынан жылу желілерін өткізу кезінде мәселе туындаған. Енді жыл соңына дейін халық жаңа қонысқа қол жеткізеді деп отыр. Оперативно подключить не получилось. Мердігерлердің салғырттығынан жылу желілерін тез арада қосуға мүмкіндік болмады. Сол себепті қыстың кезінде құрылыс жұмыстары тоқтап, көктемде қайта басталды. Енді қазір ұсақ түйек жұмыстар қалды. Бір үйді 42 айында пайдалануға береміз. Ал осы аудандағы басқа үйге тұрғындар жыл соңына дейін кіреді. Монтажных работ после возобновления работ. Бүгінде бұл шағын ауданда орнынан сүрілмеген 6 ағаш үй қалған. Бұл жолы әкімдіктегілер ол тұрғындарға берілетін баспананы салып болған соң ғана бұзамыз деп отыр. Ал жоспар бойынша
бойынша ол аумаққа емхана салынуы тиіс екен. Айолым Рахымжанова, Нұрлан Алжабаев, Информбюро, Павлодар облысы. Смарт аялдамалар жауаптылар іскерлігіне сын. Талдықорғандағы құны 8 миллион теңге тұратын аялдамалар әлі күнгі адам аялдайтын орынға айналмаған. Өйткені орталықтағылары қоқыс орындарын айналса, қала сыртындағылары қирап қалған. Ең сорақсы, халық кірмейтін смарт аялдамаларды күтіп ұстауға тек биылғы жылдың өзіне 80 миллион теңге бөлінген. Аялдамалардың дені қираған, ішіндегі құрылғылардың істен шыққаны былай тұрсын, қолды болғандары қаншама. Тек сырты әйнекпен қоршалған демесеңіз, өзге аялдамалардан айырмашылығы жоқ. Бұл аздай күні-түні ашық тұратын нысанды үйгейсіз жүрген азаматтар паналайды. Ал 180 миллион теңге жұмсалған 21 смарт аялдаманың 5 жылда айтарлықтай рахатын көрмедік деген тұрғындар, енді оған миллиондап қаржы жұмсаудың қажеті жоқ деп есептейді. Қыр болады ғой постоянно ішінде. Отыруға невозможно ғой. Бір жағынан қарасаңызшы міне, даже сырты міне қоқыр-соқыр, ашы не болып жатқаны. Оны вообще ешкім қадағалап жатқан жоқ па? Ішіне кіру мүмкін емес. Қатты іс шығады. Таза емес ғой. Көңілі толмайды. Өкінішті әрине. Ал шенеуніктердің жоспары көпшіліктің пікірімен сәйкес келмейді. Шенеуніктер керісінше олқылықтың орнын толтыру, ақылды аялдамаларды күтіп ұстауға және жөндеуге биыл бюджеттен 80 миллион теңге бөлген екен. С января-февраля месяца 2023 года 2023 жылдың қаңтар-ақпан айларынан бастап қаладағы аялдамалардың тазалығына, тәртібіне қарауға байланысты арнайы байқау жарияладық. Алайда бірнеше себепке байланысты болмай қалды. Енді 4-ші мәрте байқау жариялаймыз. Жылдың соңына дейін барлық келеңсіздіктерді жойып, бейне камера бар, ішіндегі құрылғылар, тазалық бәрін қалпына келтіреміз. Тұрғындар наразылығын тудырған тек болғана емес, ағымдағы жылы қалаға қойылған 5 модульді дәретхананың да жұмысы көңіл көншітпейді. Ал жауапты мамандар мұның барлығы уақытша деп ақталып отыр. Мадина Мұратбек қызы, Ержан Дүйсен, Информбюро, Жетісу облысы. Ал Көкшетау іргесіндегі Гранитный ауылының тұрғындары елді мекеннің ішкі жолдарымен жүретін ауыр жүк көліктерінің қозғалысына шектеу қоймақ. Өйткені күнне өтетін 100-ден артық техника 3 жыл бұрын ғана салынған ішкі жолмен трассадан ауылға дейінгі 6 шақырымды жарамсыз еткен. Шаң тозаңнан көз ашпаймыз, жол азабында әбден тарттық дейді амал таусылып мазасы қашқан тұрғындар. Ал әкімдіктен әдеттегідей хайыр жоқ деп отыр. Тұрғындардың базынасын әріптесі Майгүл Мырзағалиқызы тыңдап келді. Тарсыл, гүрсіл, шаң тозаң. Ауыл тұрғындарының күндізде түндеде еститіні мен көретіні осы. Өйткені күніне 100 шақты жүк көлігі ауылдың арғы бетіндегі кен байту кәсіпорны мен іргедегі қиыршық тас шығаратын зауытқа тоқтаусыз қатынайды. Соның кесірінен бар жоғы 3 жыл бұрын салынған ауыл ішіндегі жол толық бүлінген. Ал ауыр техника шуынан әбден шаршаған халық тынысымыз тарылып, тынышымыз кетті дейді. Приходили к такому мнению, что надо ставить арки. Гранитный ауылының аумағында арка қоюға мәжбірміз. Өйткені өзіміз солай амалдамасақ, бізді ойлайтын билік жоқ. Балалар жүреді осы жолмен, қауіпті, шаң жытып отырмыз. От трассы до поселка всего 6 километров. Трассадан ауылға дейін 6 шақырым жолмен жүру мүмкін емес. Өйткені жүк көліктерінің кесірінен әбден быт-шыты шыққан. Ауыл әкімі де тұрғындар орнатқан қақпадан басқа әзірге шешім көріп отырған жоқ. Ал жолдың жаңа жобасы жүзеге асқанша біраз уақыт керек дейді. Биыл техникумтас жасаймыз, план бар. Соған альтернативті жолды қосамыз. План бар оған қосуға. Жаңа асфальт салсаң да осы большой груздар асфальтты бітіп шығарады. Жолымызға қоюға. Сосын толарға бардық өзіміз сөйлесіп. Ал хотя бы сумен өтсін деп жолдары жаз күні. Жақсы дейді, бірақ істеген жоқ. Техникумтасы где-то 4 ай сілінеді. Одан кейін экспертиза береміз. Экспертиза это 45 суткадан бастап. 40 суткадан 60 суткаға дейін сілінеді. Сосын мастерға бейжі береміз. Абасын мастерға, сонда ақшаны сұраймыз. Ауыр жүк көліктерінің мәселесі шешілмесе, ауыл халқының шаң жұтып, жол азабын әлі ұзақ тартатын анық. Сондықтан елді мекеннің белсенділері ауыл әкімінің атына қақпа қою жөнінде хаттама толтырмақ. Айгүл Мырзағалиқызы, Информбюро, Ақмола облысы. Шымкент маңында ірі жол апаты болды. Алматы-Ташкент Термез тас жолының жолаушылар автобусы мен жүк көлік соқтығысқан. Жетісайдан Астанаға қарай бағыт алған автобустың алдыңғы дөңгілігі кенеттен жарылып, қарсы бағытта келе жатқан жүк көлігіне ұрынған.
қатысоқынан автобус жүргізушісі оқиға орында жан тәсілім етті. Тағы 18 жолаушы түрлі дене жарақаттарымен ауруханаға жеткізілген. Олардың арасында кәмелетке толмаған 3 жасөспірім болған. Жарақат алғандардың көптігінен жедел жәрдем науқастарды 3 ауруханаға тасымалдаған. Ақхалаттылардың айтуынша 10 жолаушыға алғашқы көмек көрсетілгеннен соң үйіне жіберілген екен. Тағы бір азамат емдеу орталығына жеткен бойда қайтыс болған. Ал қалған жолаушылар медициналық мекемелерде ем қабылдап жатыр. Екі науқастың жағдайын ауруына байланысты реанимация бөліміне жатқызылған. 3 науқасты амбулаторлық емге жіберілді. Бір науқасын жарақатын өте ауырына байланысты көз жұмды, қайтыс болды. Қазіргі таңда ешқандай прогноз бере алмаймыз жатқан науқастар. Реанимацияда жансақтау бөлімінде жатқан жатуына байланысты жағдайы өте ауыр. Атырау облысының тұрғындары мектеп құрылысына қарсы. Нақтысы шенеуніктердің гараждар сүріліп, орнына мектеп пен балабақша салынады деген жоспары көпшіліктің көңілінен шыға қоймапты. Өйткені қымбатқа сатып алған көлік жайымызды әкімдік өкілдері арзан бағада бағалап отыр дейді. Сондықтан жиналғандар биліктегілер гараж құнын егесе бағаласын деп талап қойды. Ал ақжағалылар көнбегендердің меншігі мүлігін сот арқылы өндіріп алмақ. Көлікжай сүрлет дегенде естіген тұрғындар бірден қарсылық танытқан, өткен халық осыдан 10 жыл бұрын миллиондаған қаржыға сатып алған орындарды өзгеге бергісі жоқ. Оның үстіне әкімдік өкілдері ұсынған ақша тым аз деп отыр. Әр гараж қаланың орталығында орналасқандықтан орнымыздан айырылғымыз келмейді дейді жиналғандар. Осы уақытқа дейін бұл жерде шыбын ызыны да білінбейтін еді. Гараж бұзылады деген хабар шыға сала тонау көбейді. Гаражымыздың тұрған орны да өте жайлы. Беретіндері түкке жетпейді, өте аз. Кезінде миллиондап қаржы салғанбыз. Бұзылуына қарсымын әрине. Шенеуніктердің айтуларынша, бұл көлік жайлар алдағы 3 жылда толығымен сүріліп, орнына 6000 орындық білім беру ұйымдары салынады. Әрі осылайша қылмыстың алдын аламыз деп отыр. Өйткені мұнда осындай көлік жайлардың көбеюінен қылмыс та артып отыр дейді. Аймақта қазір 1500 көлік жай бар. Биыл қала көркін кетіріп тұрған 500-ден аса гараж сүріледі, ал өтемақы төленер кезде жер көлемі де нысанның жағдайы да ескеріледі. Әзірге әкімдіктен қанша қаржы берілетіні белгісіз. Жалпы нарықтағы бір гараждың құны 1 миллион теңгеге жуықтайды екен. Бізде жағы бағалау мекемесі бар, бағалау мекемесі өзінің нарықтық бағасы бар, оның заңдылықтары бар, соның өзінің процедуралары бар, сонымен есептеледі. Енді заң талаптарына сәйкес қалай көрсетіледі, солай тәртіппен кетеді. Яғни келіспеген жағдайда сот тәртібімен, соттың шығарылған шешімінің негізінде солай болады. Толық құжаттар тапсырылғаннан кейін, толық ақшасы төленгеннен кейін, жұмыс барлығы біткеннен кейін сүріліп, орнында сол мектеп құрылысын жоспарлау сол кезде басталады. Қалай дегенмен жауаптылар гараждар жекеменшік болған соң келісімді сот арқылы аламыз дейді. Бірақ әзірге екі тарап бір мәмілеге келмей, көлік жайлар сүрілмейді. Және жауаптылар гараждың орнына балабақша мен мектеп салуды жоспарлап отыр. Жұлдыз Леухан, Фархат Тәжібаев, Информ Бюро, Атырау. 37 миллион теңгеге жөнделген Жезқазған қалалық перзентханасының төбесі нөсер жаңбырға шыдас бермеді. Былтыр ғана күрделі жөндеуден өткен көп бейінді аурухананың ана мен бала бөлімшесін толассыз жауған жауыннан соң су басып қалған. Денсаулық сақтау басқармасындағылар болса, бұл жағдайға мердігерді кінәлап отыр. Ал компания аурухананы толықтай жөндеуден өткізбеген болып шықты. Сондықтан емхана басшылығы жұмысты қабылдамаған. Қазір аурухана басшылығы мен мердігер компания соттасып жатыр. Мердігердің жауапсыздығынан осындай жағдайға жетіп отырмыз. Қазіргі таңда енді ол кісілерге сотқа иск берілді. Ревизионный комиссия тексерді, олардың қателіктерін анықтады. Қазіргі біздің таңымызда, уақытымызда біз оларды сотқа бердік. Бүгіннен бастап жүргізуші куәлігін алу процесі күрделене түсті. Яғни, куәлік алуға ниетті үміткерлерге берілетін тапсырмалар саны артып отыр. Әрі сынақ тапсырғалы отырған кандидат электрондық үкімет порталы арқылы биометриялық сәйкестендіруден өте алмаса, емтиханнан жарты жылға шеттетіледі.
Өзгерістер мұнымен бітпейді. Мәселен, үміткер бірінші жолы теориялық не тәжірибелік сынақтан құлап қалса, емтиханды келесі күні келіп тапсыруға мүмкіндігі бар. Ал екінші мәртеде жолы болмаса, бір айдан кейін білімін қайта сынай алады. Бірақ тәжірибелік сынақтан үшінші рет өтпесе, теориялық тест нәтижесінің күші жойылады. Сосын тек екі айдан соң ғана қайта келуге рұқсат. Сондай-ақ жаңа талаптарға сәйкес теориялық емтихан өтетін сыныптар арнайы қондырғылар және бейне бақылау камераларымен жабдықталады. Ал алматылық жастар жүргізуші куәлігін беру саласындағы сыбайлас жемқорлықты жою жолын ұсынып отыр. Олар Алматыдағы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына шыны парталар қойып, әрқайсының үстіне бейне бақылау камераларын орнатқан. Бұл ашық әрі әділ тест нәтижелерін алуға мүмкіндік бермек. Демек, енді куәлік алуға ниетті адамның емтихан тапсырған сәтін жалпы залда отырбақ тікелей эфирде бақылауға болады. Өзге адам процеске араласса, не үміткер көшірсе, бәрі көрініп тұрады. Сондай-ақ жоба авторлары теориялық емтиханның сұрақтарын зерделей келе, сауалдардың 20% қате деген қорытынды жасаған. Сол үшін мықты мамандардың басын қосып, 1400 сұрақ әзірлепті. Әрі кітапты 3 тілде жазып шыққан. Пікірлерінше мазмұны қарапайым әрі түсінікті. Бастысы, кітап Қазақстан жүргізушілеріне негізделген, яғни қазіргі қолданыстағы Ресей нарығына бағытталған жиналған артықшылығы да осы екен. Бұдан бөлек жоба авторлары білімін жетілдіріп қана қоймай, қажетінше тексеруге мүмкіншілік беретін мобильді қосымша ұсынып отыр. Онда анимация, барлық тест сұрақтары және жол қозғалысы ережелері енгізілген. Автомектептер үміткерлерге тек емтихан сұрақтарын үйретумен шектеледі. Яғни олар сапалы білімді басты назарға алып отырған жоқ. Міне салдарынан жол апаттары да көп. 14 мың апат деген сұмдық қой. Сол үшін біз сапалы білім беруді мақсат еттік. Біз ұсынған кітап ережені бастан аяқ үйренуге, мобильді қосымша білімін тексеруге мүмкіндік береді. Қыркүйек айынан бастап Алматы қаласының оқушыларын мектепке тасымалдау үшін 100 жаңа автобус іске қосылатын болады. Балалардың қауіпсіздігін сақтау кезінде халықаралық стандарттарға сай келетін көліктер бағытқа шығады. Енді жаңа бастаманың арқасында бастауыш сыныптың оқушылары білім ордасы мен үй арасында тегін қатынайды. Сонымен бірге тағы да 100 қоғамдық көлік қала халқын тасу үшін сатып алынған. Сары түсті ерекше дизайнды 100 автобус 42 айынан бастап бастауыш сынып оқушыларын тасымалдайды. Осыған байланысты қалалық мобильділік пен білім басқармасы бірлесіп, қаланың барлық аудандарындағы 29 мектеп арасындағы автобустарды пайдалану бойынша конкурстық рәсімдерін аяқтауды жоспарлап отыр. Мұндағы басты мақсат тәлімгерлердің оқу орнына қауіпсіз жеткізу, әрі ата-аналардың қалтасына артық салмақ түсірмеу екен. Жаңа автобустарда балалардың қауіпсіздігі үшін қолайлы жағдай жасалған. Мәселен, мұнда барлық оқушылар орындыққа отырады, ешкім тұрып тұрмайды. Сонымен бірге әрбір тасымал кезінде мектеп қызметкерлері еріп жүретін болады. Бұдан бөлек қаладағы қоғамдық көліктерді жаңалау мақсатында 100 автобус сатып алынған. 10 метрлік және 18 метрлік қоғамдық көліктер кейбірін алмастыратын болады. Атап айтар болсақ, 10 метр болатын транспорттар нөмірі 24, 125 және 131 маршруттарда қолданылса, 18 метрлік автобустар магистральдық маршруттарға жіберіледі. 18 метрлік магистралды дейді ғой бізге адамдар. Өте көп шоғырланған адамдар көп жүретін сол көшелерге қойылады осы жақын күндері. Ол мына мысал үшін Әл-Фарабиде бізде 38 деген маршрут жүреді. Рысқұлдың бойында 38А деген болады олар осы. Қазіргі уақытта жаңа қоғамдық көліктерге оңай жүйесі енгізілуде. Жақын уақыттарда көпшілікке қызмет көрсету үшін бағытқа шықпақ. Ал автобустарды жаңарту қалада мұнымен тоқтап қалмайды. Жыл соңына дейін мегаполиске тағы да 500 автобусты әкелу жоспарлануда. Бауыржан Жақсымбетов, Влад Шишко, Информбюро.